төрт жүз алпыс үшінші сұрақайтады таң намазының уақыты кіргеніне байланысты күманға түсіп қалған адам ораза ұстайтын кезде қалай жасайды ол сол күмәнданып тұрған уақытында таң намазының уақыты кіргеніне өз көзін анық жетпейінше жеткізбейінше ішіп жей береді ме немесе күмәнға амал етіп ішіп жеуін тоқтатады ма дейді шейх а жауап бере отырып айтады адам баласы осы сынды мәселелерде сақтық қылу керек сондықтан таң намазының уақыты кіргеніне байланысты күмәнданып қалатын болса яғни ауыз бекітетін уақыттың аяқталғанына қатысты күмәнға түсіп қалатын болса онда анықтау керек сол ә, таң намазының уақыты кірген белгілерге қарау керек. Әннар Сөйтіп, белгілерге қарап таң намазының кіріп кеткеніне көз анық жететін болса ішпейді жемейді мысалы азаншылардың азан шақырып жатқанын естісе немесе кестеге қараса немесе сағатында таң намазының уақыты кіріп кеткендігі анық көрініп тұрған болса онда ол адам сол уақыттан бастап ішпейді жемейді бірден тоқтатады сондықтан осындай күмәнді тұстарда адам баласы анықтыққа жүгіну керек яғни yani, әрбір нәрсені анықтап барып сосын амал етуі тиіс өйткені ол оразаның басында тұрған адам. адамтаң намазының уақыты кіріп кеткен болуы мүмкін ал басым ойы бойынша таң намазының уақыты әлі кірмеді деп ойлайтын болса онда ішеп ішеді де жей береді ал басым көпшілік ой бойынша таң намазының уақыты кіріп кетті деп ойлайтын болса онда ішпейді жемейді тоқтатады дейді сондықтан басым көпшілік ой ол айқындылық дәрежесіне түседі дейді амал ету барысында сондықтан күмәнданып қалған болса онда ең дұрыс сұрағы сол уақыттан бастап аузын бекіте салу яғни ешнәрсе ішпей нәрсе жемей тоқтата салуайамбарсалам өткен хадисте күмәнді нәрсені тастап күмәнсіз нәрсені ал деген және бір хадисінде кімде фа кім, кім шубхалы яғни күмәнді нәрселерден бойын алыс ұстаса онда діні мен арына сақтық қылған болады дейді